16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Мұсылман жыл санауы Мұхаррам айынан басталады. Тарихи деректерде Омар халифа болып тұрған тұста мұсылман күнтізбесі қабылданып, күнтізбенің бірінші айы ретінде Мұхаррам айы бекітіледі. Сол шақтан бастап, ғасырлар бойы ислам үмметі айға қарап санақ жүргізеді. Аспандағы ай туған кезде мұсылман күнтізбесіндегі 12 айдың бірі басталып отырады. Мұхаррам айы кіргенде орындалуға тиісті әдептер қандай? Қандай құлшылықтар жасағанымыз жөн? Бағдарламамыз осы жөнінде болмақ. Біздің ата-бабаларымыз осы хижри күнтізбесімен негізінде жаңа өмір сүрген. Одан кейінгісі жаңа Совет өкіметінің жаңа одағы келіп, біз соларға бодан болған уақытымызда осы жаңа күнтізбеге күнтізбесіне біз ауыса бастадық. Содан кейінгісі қазіргі уақыттағы жастарымызымыз үлкендерінен сұраса, біз өмір бағы осы күнтізбемен жүрген сияқты сондай жаңа ойда жүргендер бар. Ал енді хижри күнтізбесімен жүру олар үшін бір былай жатқанда бір жүрмеген сияқты сондай өздерін сөйтіп қабылдайды. Айдың жаңағыдай туылуымен, айдың жаңағыдай несімен жағдайына байланысты соған қарап жаңағыдай есептеп, біздің ораза уақытып келгені, одан кейінгісі айт намазы қашан болғандығы, басқа да құлшылықтарға байланысты жаңағыдай уақыттарды біз осы айға қарап жаңа мұсылмандар белгілеп отырған. Тауба сүресінің 36-шы аятында әлбетте Алла субхана тағала айтады: "Әлбетте Алланың алдында, яғни бір жылдық санау, бұл яғни айлардың санауы Алла тағала көктер мен жерді жаратқан кезінде белгілеп қойған осы 12 ай жыл санауын, жалпы жылда 12 айды Аллах Таала сол жер көктер мен жерді жаратқан күнде белгілеп қойған жайлы Аллах Таала хабар береді. Және де минха арбаатун хурум, бұл айда бағанағы 4 ай тыйым салынған, яғни харам етілген ай бар деп Аллах Таала хабар береді. Хижра оқиғасы. Мұхаррам айы мұсылмандардың Мекке шаһарына Мәдинаға қарай қоныс аударған оқиғасынан белгілі. Өзіне елшілік түскен 12-ші жылы пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, қажылыққа келген мәдиналық тайпаларға хақ дінді түсіндірді. Олар исламды толықтай қабылдады және қоныс аударам деген меккелік мұсылмандарды құшақ жая қарсы аламыз деп уәде берді. Мекке шонжарларынан қысым көрген мұсылмандар сол уәде бойынша Мұхаррам айында сапарға шықты, яғни Меккеден Мәдинаға қоныс аударды. Жаңа жылнаманы осы оқиға болған Мұхаррам айынан бастаймыз деп шешім қабылданды. Бұл хиджра оқиғасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жаңағы Меккеден Мәдинаға көшкен жылын осыны жылдың басы қылып бекітуге Хазіреті Омар радиаллаху анху атсалысты. Хазіреті Омар радиаллаху анху хиджреттің 16-шы жылы өзінің сахабаларымен, яғни кеңес алқасымен бірігіп, сол жерде алқа құрып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жаңағы осы жыл басын бекіту туралы мәселені ортаға қояды. Сол уақытта кеңес алқаларының арасында әртүрлі пікірлер айтылады. Сол пікірлердің арасында Хазрет Али радиаллаху анху өзінің пікірін айтады. Ол пікірде былай айтылады: пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның Меккеден Мәдинаға көшкенін, яғни жаңа бір ислам мемлекеті құрылғандығын, жаңа бір дәуір басталғандығын, сол дәуірді жыл басы қып қоюды ұсынады. Сол кезде басқа да кеңес алқалар, яғни басқа сахабалар, олар да осы сөзді құптап, бір ауыздан келісіліп, жыл санауы Мұхаррам айынан басталады. Яғни осы Хазіреті Омар радиаллаху анхудың халифалық кезінде сол кісінің себебімен осы жыл санау болып басталады. Мұхаррам сөзінің мағынасы. Мұхаррам сөзі тыйым салынған деген мағынаға саяды. Осы айда соғысу, нақақтан қан төгу харам болғандықтан Мұхаррам деп аталған. Бұл турасында Тәуба сүресінде шын мәнінде Алланың құзырында айлардың саны 12. Жер мен көк жаратылған күннен бастап Алла солай белгіледі. Оның төртеуі соғысуға тыйым салынған айлар деп айтылған.
яғни бұл 4 ай Зулқағда, Зулхиджа, Мухаррам және Ережеп. Айдың аталуы да Мухаррам деп айтылуы, ғалымдар әртүрлі мағыналар берген. Кейбір көпшілік, басым көпшілігін айтқан мағынасы осы тыйым салынған деген мағына берсе, харам етілген. Басқа да бұл айда жалпы мына Зулхиджаның алғашқы 10 күндігінде қажылық сапарлары бар, қажылық құлшылықтары бар. Осы себептен де ихрам деген екінші бір мағынаны келтіреді ғалымдарымыз. Яғни ихрам бұл банағы қажылық кезіндегі кейбір Аллах Тағала тыйым салған нәрселерден сақтану деген бір мағынада. Яғни ихрам киіп, ихрам кигеннен кейін қажылар кейбір нәрселерден не тыйылады, яғни белгілі бір нәрселерден. Одан кейін тағы бір ихтирам деген тағы бір мағынасын келтіреді ғалымдарымыз, яғни құрметті сондай бір айлардан, яғни құрмет жасалу керек болған айлардан. Қандай құрмет дегенде, бана Аллах субхана тағала бұл 4 айда, яғни осы 4 айдың ішінде осы Мухаррам айында соғысқа, жалпы соғыс мәселелерінен тыйды. Әбу Зардан, оған Алла разы болсын, жеткен хадисте ол былай дейді: «Мен пайғамбарымыздан түндегі қайырлы уақыт пен айлардың ішіндегі ең абзалын сұрадым. Сонда ол: түннің ең қайырлы уақыты соңғы 3-ші бөлігі, ал айлардың ең абзалы сендердің Мухаррам деп жүрген Алланың айы» деп жауап берді. Біздің ата-бабаларымыздың күнтізбесі осы хижри күнтізбесімен негізінде жүрген. Енді хижри күнтізбесі деген бұл жаңада ай күнтізбесі деген болады. Ал енді қазіргі біздің жүріп атқан күнтізбеміз бұл күн күнтізбесі, яғни күннің есебіне жүреді. Арасында да айырмашылықтар бар. Ол айырмашылықтар біздің қазіргі жүріп атқан күнтізбедегі айырмашылықтары жаңа 31 күнге толады, одан кейін 30 күн болады, кейбір кезде 29 күнге толады ай. Ал енді жаңа хижри күнтізбесі болатын болса, жаңа ай есебімен болған хижри есебі бойынша ол жерде жаңа 29 мен 30 күн аралығында. Сол себептен әр жылы біздің жаңадай ораза айы болсын, құрбан ай болсын, басқа да жаңадай біздің мерекелеріміз әрбір мұсылман күнтізбесіндегі жаңағы күндері, айлары олар жаңағы жылжып отырады. Енді хижри есебі бойынша қазіргі ай есебімен күнтізбе есептегенде 1439 жылы деп жаңағыдай хижри болады. Біздікімен қазіргі уақытта жаңағы 2017 жылғы. Жыл басын тойлау үкімі. Жаңа туған Мухаррам айынан бастап хижраның жаңа жылы кіреді. Алайда исламда жаңа жыл тойланбайтыны белгілі. Мухаррамға жылды бастап тұрған ай ретінде ғана қарайды. Керісінше, асыл дініміз бойынша туған айға қатысты қандай оқиғалар бар, бұлай құлшылықтың қандай түрлеріне дөп келіп тұр, осыған айрықша мән беріледі. Біздің енді ислам дінінде екі ұлық мейрам бар. Біріншісі ораза айт, екіншісі осы құрбан айт мейрамы. Бізде енді мұсылмандарда осы екі тойда ғана жаңағыдай мұсылмандар сондай бір қуанышқа кенеліп, сондай жаңағыдай бір-бірлерін құттықтап, бір-бірлерін үйлеріне зиярат қылып, одан кейінгісі жаңағыдай хадиялар беріп, осы екі мейрамда үлкен бір шаттыққа бөленеміз. Неліктен? Өйткені бұл Алла тарапынан бізге берілген сондай жаңағыдай қуанышты хабар болған, одан кейінгісі жаңағыдай уәжіп болған екі айт намазы бар, уәжіп болған құрбандық шалу бар шама шарқысы келгендер. Соның ішінде осы Мухаррам айының бастамасы да бұл негізінде жаңағы мұсылманның жаңа жылдың күні деп есептеледі. Яғни біз оны жаңа жыл деп маз мейрам болып оны атап өтпейміз, бірақ та жаңағыдай осы Мухаррам айымен жылдың басы басталып, жылдың аяғы да осы Мухаррамнан бітеді деп бізге әуелгілер, яғни біздің әуелгі өмір сүрген адамдар, мұсылман ғұламалардың айтып кеткен сөздері бар. Мухаррам айындағы құлшылықтар. Мухаррам күнә істелуі харам ай болғандықтан, бұл айда сауапты амалдармен көп айланысқан жөн. Садақаны көбірек беріп, нәпіл намаздарды барынша жиі оқуға тырысу керек. Әр аптада ұсталатын дүйсенбі және бейсенбі күндердегі нәпіл оразаларға да мән берудің сауабы мол. Бұл айда ешқандай бекітілген құлшылық жоқ, яғни біздің шариғатымызда. Бірақ біздің білуіміз керек болған бұл айда ораза ұстау басқа жаңағы рамазаннан кейінгі сауапты, ең сауапты оразалардың қатарына кіреді.
Абылай белгілі ғибадат, намаз, яғни ондай нәрселер жоқ. Белгілі бір құлшылық түрі жоқ. Яғни жалпы адам, бірақ тақуалыққа көңіл бөлу керек. Үйткені мұсылман адам жыл басы басталған кезде оған не басталады? Жылдың жаңа жыл дейді ғой, мысалы, жаңа уақыт, жаңа дәуір. Енді мен айтады, келесі жылда мен мына-мына нәрселерді істей алмадым. Осы жылдан бастап мен былай қалай тақуа болайын, жақсылық, игіліктер істейін, жақсы нәрселер істейін деген сияқты өзінің жоспарын жасай алады. Сол уақытты жылдың басы ояну басы деп есептелінеді. Пайғамбарымыз, оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, ораза үшін Рамазаннан кейінгі ең қайырлы ай Алланың айы Мухаррам деп айтқан. Егер де Аллах тыйым салған осы 4 айда сондай Аллах тыйым салған іс-әрекеттер жасалса, өте күнәсі үлкен екендігін айтады. Енді дәл осы 4 айда сондай жақсы амалдар, салихалы амалдар көп жасалса, онда сауабы өте үлкендігін бір белгісі болып айтылады деген. Тек қана ораза ұстаумен емес, көптеген садақалар жасаумен, зекет берумен, мысалы, бұл жылдың басы болғаннан кейін, Омар радиллаһу анху халифа кезінде сол кездегі мұсылмандарға қарата айтқан екен. Ей адамдар, жалпы бұл Мухаррам айы жыл басы, зекет беретіндер сол дайындықтарын жасаңдар, ол белгілеп қойыңдар. Яғни бұл жыл басы болғаннан кейін немесе қарызы барлар қарыздарын өтесін. Содан артқанын банағы егер зекетке мүмкіндік болса, не зекеттерін берсін деген бір мағынада сөздері бар екен. Ашура күні. Ашура сөзі араб тілінде ашара, яғни 10 санынан шыққан. Бұл күн Мухаррам айының 10-шы күніне сай келгендіктен оған ашура, яғни 10-шы күн деген атау берілген. Ашура күнін қасиет тұту сонау жахилият дәуірінен бастау алады. Ислам келмей тұрғанда да арабтар осы күні ораза ұстайтын. Сондай-ақ осы күні қағбаның жабуын ауыстыратын болған. Ең абзал болған, яғни абзал болған ораза Рамазаннан кейінгі бұл Мухаррам айындағы, яғни Алланың айы болған Мухаррам оразасы деп айтады. Мухаррам айында ұсталған ораза. Яғни әрине Пайғамбарым өзінің өмірінде бұл айда бірақ рет ораза ұстаған осы Ашура күнінде. Ашура оразасының маңызы. Ашура күні Алла Тағала өзінің пайғамбары Мұсаны, оған Алла разы болсын, Перғауынның зұлымдығынан құтқарды. Аллаға шүкіршілігін білдіру мақсатында Мұса осы күні ораза ұстаған. Осыны естіген пайғамбарымыз Мұса пайғамбарға біз жақынырақпыз деп ораза ұстады. Байырғы тұрғындары ежелден тұрып келе жатқан ораза ұстайды. Сол оразаны пайғамбарымыз көреді. Сол оразаны көріп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам. Сол оразаны көргеннен кейін бұл қандай ораза екендігін сұрайды. Сол ораза сұралған кезінде олар айтады, біз Мұса біздің пайғамбарымыз, сол пайғамбар арқылы біз мынау перғауынның зұлымдығынан, пәлекетінен, қиындығынан біз құтылдық. Сол себептен біз Аллаға шүкіршілік ретінде осы күнге Алла жеткізгендігіне ораза ұстаймыз дейді. Сол кезде пайғамбарымыз айтады, сендерден көрі біз мұсылмандар оған лайықтырақпыз дейді. Ахмад риуаятында пайғамбарымыз Ашура күні ораза ұстаңдар, өзге дін өкілдеріне ұқсамау үшін алдында бір күн және кейін тағы бір күн тұтыңдар деген. Бұл оразаны уәжіп емес қой деп қарастырғанымызбен пайғамбардың оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, жасаған амалы болғандықтан мүмкіндік туындап жатса тұтқанымыз жөн.